Атақты астролог Павел Глоба жұлдызнама белгілерінің әрқайсысы үшін 2021 жылға арналған егжей-тегжейлі жұлдыз жорамалды ұсынды. Оның сөзінше 2021 жылы бір қатар жұлдыз белгілерін игіліктер күтіп тұр. Олар кімдер? Сиыр жылында бізді не күтіп тұр? Бұл жыл кімге жағады? Назарларыңыз менде болсын. 2021 жылға арналған жалпы ұсыныстар. Астрологтың айтуынша, келе жатқан сиыр жылы арыстан, тәуешкі және балықтар үшін сәтті жыл болады. Сондай-ақ, тоқты және торпақтарға да бұл жыл қолайлы болмақ. Егіздер мен бекештер үшін келесі жыл қарама-қайшылыққа, түрлі кедергілерге толы болады дейді. Ал су қойғыштар ұзақ мерзімді жоспарлардан бас тартып, тағдыр қалауына көнгелі тұр. Павел Глобаның болжауынша 2021 жыл қалыпты әрі тыныш жыл болады, бірақ тағдырдың күтпеген жағдайлары орын алуы әбден мүмкін. Бұл өзін-өзін дамытуға, сонымен қатар мәнсаптық жетістіктерге қолайлы уақыт. Өздерін тек жақсы жағынан көрсете білгендер жұмысында табысқа жетеді. 13-ші белгі жылан баптаушы барлық жұлдыз белгілерінің жалпы болжамдарын айтарлықтай әсер етеді. Ол әсерлі, жігерлі сезім күйлерін сыйлайды. Бұл жыл алдыңғы жыл секілді күйзеліске толы болмайды, бірақ болашақ оқиғалардың белгілі бір негізін қалайды. Денсаулық жорамалы. Сиыр ерекше күшімен, табандылығымен ерекшеленетін жаратылыс болғанымен, барлығында осы қасиеттермен марапаттай алмайды. Денсаулық жағынан алдағы жыл өзгеріссіз болмайды. Адамдар көбіне психологиялық тұрғыдан қиналуы мүмкін, бірақ қуаныштысы жыл соңына дейін бәрі бір қалыпқа келеді. Тәуешкі, торпақ және тоқтылар өздерінің әл-ауқаттарына алаңдамауына болады, бірақ бұл олардың әлсіз тұстары жоқ екенін білдірмейді. Маусымдық аурулар, сондай-ақ психологиялық дағдарыс немесе депрессияға ұшыраулары әбден мүмкін. Міндетті түрде демалуды және ақылыңызды басқаруды үйренуіңіз керек. Бұл мәселеде медитация және йога жақсы көмектеседі. Кішкентайдан бастаңыз, біраз уақыттан кейін сіз өз уақытыңыз бен күшіңізді бекерге жұмсамағаныңызды түсінесіз. Су белгілері, яғни шаян, саршаян, балықтар, көру мүшелері мен ас қорыту жүйелеріне назар аудару керек. Әсіресе, тістеріңізге көңіл бөліңіздер. Жұлдыздар бұл белгілерге сонымен қатар биікке көтерілуден және жұмыс жасаудан аулақ болуға кеңес береді. Белгілі бір дәрежеде тәуекел етуге тура келмек. 2021 жылы бикештер отпен жұмыс істегенде абай болу керек. Күйіп қалу қаупі бар. От шашудан, от жағудан аулақ болыңыз. Тіпті газ оттығы да қауіпті болуы мүмкін. Ауа белгілері егіздер, таразы және су қойғыштар үшін жыл мұрын жұтқыншақ қиындықтарымен басталады. Созылмалы аурулар қозуы мүмкін, сол себепті де ауа райына сай киініп жүріңіз. Арыстан мен мергендер үшін жыл күйзеліс пен мазасыздыққа толы болуы мүмкін. Жүйке бұзылуының ықтималдығы жоғары, сондықтан да дауларға, жанжалдарға араласпаңыз және әріптестеріңіз бен таныстарыңыз туралы өсек айтудан аулақ болғаныңыз жөн. Осылайша ішкі үйлесімділігіңізді сақтап, жүйкеңіздің сыр беруінен сақ боласыз. Қаржылық жұлдыз жорамал. Сиыр 2021 жылы әркімнің ісіне байланысты сый жасайды. Көп еңбектенгендер жұмысының жемісін жесе, ал жалқаулық танытқандар айтарлықтай марапаттарға ие болмайды. Оңай олжа табуды, оп-оңай байлыққа кенелуді көздеудің еш қажеті жоқ, өйткені жыл белгісі әділ және бейтарап. Сәттілік сіздің жарқын серігіңіз болса ғана тәуекел етіңіз. Басқа жағдайларда ақырын жүріп, анық басқаныңыз жөн. Кез келген жағдайда мұқият ойланып барып, шешім қабылдауға кеңес береді. Өз жұмысыңызға, кәсібіңізге байыппен қараңыз және алда сіз міндетті түрде тұрақты дамуды көретін боласыз. Махаббат жұлдыз жорамалы. Жеке өміріңізде ерекше бір өзгерістерді күтудің еш қажеті жоқ. Жалпы алғанда жаңа маңызды қарым-қатынастарды бастауға, үйлену тойын өткізуге немесе балалардың дүниеге келуіне өте қолайлы жыл болады. Сиыр басшылығымен кез келген жауапты әрі ойланған шешімдер сәтті болады. Сиыр романтикалық жануарлар қатарына жатпайды, сондықтан романтикалық кездесулер немесе терезе астындағы серенадаларды күтпей қоюыңызға болады. Бір-екі жылдан астам уақыт бірге болған жұптарды айтпағанда,
Шқалаға шушандардың өзі кенеттен байыпты қарым-қатынастарды бастау туралы ойлайды. Жалпы жағдай 2021 жыл ғашық болуға оңтайлы жыл емес екендігін көрсетеді. Бірінші орында жұмыс міндеттері мен отбасы, содан кейін ғана кездесулер мен махаббат құру тұрады. Уақытты өткінші сезімдерге жұмсамай, байыпты қарым-қатынастарды назарға алған дұрыс. Бұған қоса, кез келген адам өмірлік серік рөліне сай бола бермейтінін ескерген жөн. Назарларыңызға жұлдыз белгілерінің әрқайсысы үшін 2021 сиыр жылына арналған жұлдыз жорамалды ұсынамыз. Тоқты, бұл белгі өкілдері үшін сиыр жылы жемісті жыл болады. Ойлап жүрген арман мақсаттарыңыздың көбі орындалуы мүмкін. Жағдай сізге түзетулер енгізуге мүмкіндік беріп тұрғанда, болашақты жоспарлаудан қорықпаңыз. Қысқа мезгілдің соңында туыстар мен ғашықтардың арасындағы қарым-қатынастар шиеленісіп кетуі мүмкін. Мұның басты себебі бірлескен болашақ туралы келіспеушіліктер болуы мүмкін. Ымыраға келудің жолын іздестіріп көріңіз. Көктем мезгілі тоқтылар өміріне тыныштық пен ынтымақтастық әкеледі. Бірақ еңбектенуді ұмытпаңыз. Сыйыр әркімнің өзінің жасағанына байланысты сый жасайды. Күз мезгілі тоқтыларды болашағы мен мәнсабы туралы ойлауға шақырады. Не қалайтындығыңызды шешіп, мақсатыңызға жетуге ұмтылыңыз. Жаз мезгілі сіз үшін өте қолайлы болады, бірақ солай екен деп босаң судың қажеті жоқ. Торпақ. Торпақтар үшін 2021 жыл өмірдегі оңай кезеңдердің бірі болмайды. Жұлдыз белгілерінің барлық өкілдері демалып, өздерінің өмірлік күш-қуатын толықтырғылары келеді. Өкінішке орай, мұндай мүмкіндік келер жылы бола бермейді. Жылдың басы даулы болады, алда үлкен күтпеген шығындар күтіп тұр. Негізгі қиындықтар қаржы саласымен байланысты, сондай-ақ жұмыста да қиындықтар орнауы мүмкін. Көктемнің басталуымен өміріңіз жеңілдей түседі, әсіресе жеке өміріңізде жақсы жаңалықтар орын алады. Жалғыз басты жұлдыз өкілдері өмірлік серігін табады, ал ұзақ уақыт бойы қарым-қатынаста жүргендер жаңа деңгейге көшуге шешім қабылдайды. Егер үйлену туралы шешім қабылдамаса, онда бірге өмір сүре бастайды. Жаздың басталуы зиянды әдеттері бар адамдар үшін, атап айтқанда темекі шегушілер үшін өте қауіпті. Сіз өзіңізді тепсе темір үзетін адамға теңесеңіз де, өкпеңізді емдетуге үлкен көлемдегі қаражат жұмсауға мәжбүр боласыз. Ал дәрігерге қаралу үшін қанша уақыт кезекте тұруыңыз тек сіздің сәттілігіңізге байланысты болады. Күз айлары жұмыс мәселелерімен айналысуға қолайлы уақыт. Осы кезеңде сіз еш қорқынышсыз ұзақ іссапарларға баруға және келіссөздер жүргізуге қатыса аласыз. Жеке кәсіппен айналысатын торпақтар серіктестік қарым-қатынастарын кеңейте алады. Егіздер. Егіздер үшін 2021 жыл мөлдір әрі шынайы махаббатқа толы болады. Біздің әлемде әлі де шынайы сүйетін адамдармен қарым-қатынаста болудың қандай екен білу бақытына ие боласыз. Еңбек қорлығыңызға байланысты жылдың басы сәтті болады. Ауыл шаруашылық және қызмет ету саласындағы қызметкерлер ерекше жетістіктерге жетеді. Жұмыс бабымен келіссөздеріңізде сәтті өтпек. Осы уақытты тиімді пайдаланыңыз, өйткені ол біз үйренгендей 1 қаңтар емес 12 ақпанда басталады. Көктем мезгілі қарбалас болады, бірақ үй шаруасы жағымды жұмысқа айналмақ. Үй жайыңызды қалыпқа келтіру қажеттілігі туындайды. Көп уақытыңыз балаларды қараумен кетеді. Оларды әртүрлі үйірмелерге немесе секцияларға барып, мұқият көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Жаз мезгілінде егіздер өз жалқаулығының салдарына тап болады. Ескі тапсырмаларды орындайтын кез келеді. Барлық назарыңыз жұмысқа бағытталады, сондықтан да демалысты теңіз жағасында өткізем деп ойламаңыз. Барлығы демалып жатқанда, сіз жыл белгісі ретінде көп жұмыс істейтін боласыз. Күз мезгілі егіздер үшін жалпы әл-қуаттың төмендеуімен және күйзеліске байланысты ауыр кезең болады. Психоэмоционалды жағдайыңызға қауіп төнеді. Жағымсыз энергия жиналуын барынша азайтудың жолын іздеңіз. Спорт пен медицина бұл сіз үшін ең тиімді әдіс болма. Суық түсе салысымен көптеген егіздер өз қалауларының ерекше еліктіретінін сезінеді. Оған мойын сұнбаңыз. Жыл белгісі сіздің төзімділігіңіз бен шыдамдылығыңызды тексереді. Шаян. 2021 жылы шаяндар өмір сүру салтын, жұмысын, қоршаған ортасын, тіпті киім киісін түбегейлі өзгерткісі келеді. Мұның себебі ұзаққа созылған күйзеліс. Бұл
кеудеден бір тас түсіргенде, эмоционалды ауыртпашылықтан арылудың және жеңілдеудің бір түрі. Жылдың басы сәтті басталады, әсіресе жеке өміріңіздегі өзгерістер оң болғалы тұр. Қайғы мен қатты ойға берілуге уақыт болмайды, сондықтан қыс мезгілі қызықсыз және біртектес болады деп алаңдамаңыз. Ең болмағанда 12 ақпаннан бастап өмір жаңа арнаға енеді. Көктем мезгілінің соңы барлық шаяндарды жеке өміріндегі мәселелерді шешумен қуантады. Кейбіреулер тіпті үйлену туралы шешім қабылдайды, бірақ абай болыңыз. Себебі бұл қадам өз пайдасы үшін жасалуы әбден мүмкін. Жаз мезгілі жылумен қуантады, бірақ өкінішке орай өзен немесе теңіз жағасына демалуға уақыт болмайды. Жақындарыңызбен және әріптестеріңізбен қарым-қатынасты реттеумен айналысасыз. Өз уақытыңызды пайдасыз өзгерістерге текке кетіріп алмаңыз. Суық түсе салысымен өмір шаяндардан маңызды шешімдерді қабылдап, дұрыс әрекеттерді жасауды талап етеді. Барлық бастамаларыңыз сәтті аяқталады деп айту қиын, бірақ егер сіз жеткілікті табандылық көрсетіп, мәртебелі қатынас туралы ұмытпасаңыз, бәрі ойдағыдай болады. Желтоқсан айының соңы мен қаңтар айының басы сіздің қаржылық жағдайыңызды елеулі түрде төмендетеді. Көптеген шығындар сіз үшін қолжетімсіз болады. Өз мүмкіндіктеріңізді әрдайым айқын бағалаңыз. Арыстан. Арыстандар үшін сиыр жылы өміріндегі ең сәтті жылдардың бірі болмақ. Сәттілік сіздің серігіңізге айналады. Астролог сізге барлық жаңа істерді бастауға, өз-өзіңізді жетілдіруге, өзіңізді және өмірдегі үйлесімділікті іздеуге кеңес береді. Жылдың басы әбігерлі, бірақ өте қызықты уақыт болады. Ең бастысы, сиыр жылы тек 12 ақпаннан бастап өз күшіне енетінін ұмытпаңыз. Сол уақытқа дейін алдыңғы 2021 жылға арналған жұлдыз жорамалды басшылыққа алғаныңыз дұрыс. Көктем басында жеке өміріңізде қиындықтар туындауы мүмкін, бірақ бір-екі айдан кейін жағдай қалыпқа түседі. Ең бастысы, үзілді-кесілді қарсы болмай, серіктесіңізді мұқият тыңдауға тырысыңыз. Жаз мезгілі арыстандарға көптен күткен демалыс пен тынығуға мүмкіндік сыйлайды. Жұлдыз белгілері ерекше, бақытты, қосымша демалысқа ие болады, сонымен қатар еңбектенген үшін де лайықты сыйақыға қол жеткізеді. Қыркүйек айында сізге айтылған жағымсыз ескертулерді естисіз, бірақ алаңдамаңыз. Бұл қызғаншақ адамдардың айламалдары. Желтоқсан айы қаржылық тұрақтылығымен ерекшеленбейді. Сіздің шығындарыңыз кірістеріңізден асып түсуі мүмкін. Бюджетті жоспарлауды үйреніңіз және шамаңыз келгенше қарыз алмағаныңыз жөн. Бекеш. 2021 жыл бекештерге бас айналдыратын көтерілу және күтпеген құлдыраудың қызықты уақыты болады деп болжайды Павел Глоба. Қандай да бір себептермен сиыр жылы сізге қатысты өз принциптерін өзгертуді шешеді және тұрақты әрі тынышты уақытың басталуына ешқандай ықпал етпейді. Жылдың басы шиеленісті болады, көбіне әріптестердің жасаған істеріне сонымен қатар басшылық пен түсінісу қиындықтарына тап болуыңыз мүмкін. Егер сіз дағдарыстан шығып байланыс орната алсаңыз, бәрі де шешіледі. Көктемнің ортасына қарай жағдай жақсара бастайды, тіпті қысқа үзіліс жасап демала аласыз. Осы мүмкіндікті барынша пайдаланыңыз, өйткені алда болатын оқиғалар сізді барлық ішкі күштеріңізді жұмылдыруға мәжбүр етеді. Тамыз айында жұлдыздар бекештерге сақ болуға кеңес береді. Созылмалы аурулардың өршуі және денсаулықтың нашарлау қаупі бар. Экстремалды спорт және ашық оттан аулақ болыңыз. Күз мезгілі отбасылық қарым-қатынастарда бейбітшілік орнатуға ықпал етеді. Жан жарыңызбен, балаларыңызбен келісім орнатуға болады, бірақ бәрі осымен аяқталады деп ойламаңыз. Сізді әлі көп жұмыс күтіп тұр. Жыл соңы сізге қарсы жасалған айлалардың жаңа толқынымен күрделене түседі. Өзіңізге деген осындай қызғаныш сезімін қалай тудырғаныңыз туралы ойланғаныңыз жөн. Тарасы. Таразылар үшін 2001 жыл қолдау көрсетеді. Туындаған мәселелеріңізді шеше аласыз және қаржылық жағдайыңызды тұрақтандырасыз. Алайда жеке өмір мәселесінде сәттілік күтпеңіз. Бәрі тек сіздің ниетіңіз және әрекеттеріңізге байланысты болады. Ақпан айының соңынан бастап, өміріңіздегі түбеге өзгерістерді сезіне бастайсыз. Егер бұрын жүзеге аспай жүрген істеріңіз болса, енді бәрі ойдағыдай жүреді. Көктем мезгілі театр,
кино, кескіндеме, музыка немесе мүсіндеу саласымен байланысты таразыларға шабыт пен шығармашылық серпіліс береді. Сәуір, мамыр айларында барлық таразылар үшін энергияның керемет өсуі басталады. Жазда отбасылы жұлдыз белгі өкілдері қайтадан жан-жарына деген сүйіспеншілігін сезінеді. Қарым-қатынастарың жақсара түседі. Екінші бал айы басталуы әбден мүмкін. Күз айлары таразылар үшін бір қалыпты өтеді, бірақ суық тигізіп алмас үшін денсаулығыңызды сақтау және нығайту туралы ойланғаныңыз жөн. Желтоқсан айының басталуымен Павел Глоба сіздерге күтпеген қаржылық қиындықтарға дайын болуға кеңес береді. Бұл жақын адамдарыңызға жаңа жылға сыйлық таратуға емес, кейінге қалдыруға келмейтін өзекті мәселелерді шешуге байланысты болмақ. Саршаян. Саршаяндар үшін алдағы жыл тыныш және тұрақты болады. Сіз біртектілікті ұнатпасаңыз да, бұл уақыт сіздің психологиялық жағдайыңызды ретке келтіруге және ұзақ мерзімді жоспарлар құруға көмектеседі. Қыс мезгілінде саршаяндар барлық бос уақыттарын жаңа бастамалар үйренуге арнау керек. Өмір өз біліміңізді жетілдіруге, сондай-ақ жаңа белестерді бағындыруға мәжбүр етеді. Көктем мезгілі жұлдыз белгісінің көптеген өкілдерін күтпеген демалыс және жаңа серлермен қуантады. Саяхатқа шығыңыз және жаңа жерлерді көруден еш қорықпаңыз. Сыртта неғұрлым жылы болса, соғұрлым серіктесіңізбен қарым-қатынасыңызға құмарлық оралады. Дау-дамайдан жалыққандар үшін бұл кезең жан-жақты тыныштыққа келмек. Қараша айына дейін өмірде ешқандай өзгеріс болмайды деп күтілуде, бірақ сіздің туған күніңіз неғұрлым жақындаған сайын өзгерістердің орнау ықтималдығы күшейе түседі. Желтоқсан айы әріптестеріңізбен қарым-қатынастарды тұрақтандыруға көмектеседі. Көптеген дауларды шешуге мүмкіндік бар, бірақ қаржы жағдайында бәрібір сіз қалағандай тұрақты болмайды. Мерген. Мергендер үшін 2021 жыл нәтижелі жұмыспен, сондай-ақ эмоционалды өрлеумен ерекшеленеді. Ұзақ уақытқа созылған күйзелістен шығып, жағдайды өз қолыңызға алатын кез келді. Өміріңіздің әділетсіздігін айтып, шағымдануды қойыңыз. Сіз бәріне өзіңіз қол жеткізе аласыз. Қаңтар. Ақпан айлары жақындармен қарым-қатынастарды орнатуға көмектеседі. Есіңізде болсын, қаңтарда сиыр өзінің күшіне әлі енбейді, сондықтан түбегейлі өзгерістерді күтпегеніңіз жөн. Көктем мезгілі өзіңізді дамытумен жасаған жұмыстарыңыздың іссіз өтпегенін көрсетеді. Сіздің кәсіби міндеттеріңіз арта түскенімен, бір қуантатыны олармен қатар сіздің айлық жалақыңыз да өсе түседі. Жаз айлары тұрғын үй мәселесін шешумен қатар демалу үшін де қолайлы уақыт. Тыным таппай еңбек еткендерге жақсы демалыс қажет. Ақшаңызды өзіңізден үнемдемей, армандаған сапарыңызға баруға тырысыңыз. Күз мезгілінде мергендер денсаулығына ерекше назар аудару керек. Тұмаудың алдын алу, сондай-ақ иммунитетті нығайту мақсаттарында дәрумендер ішіп, физикалық белсенділік туралы ұмытпағаныңыз жөн. Қыстың соңғы айлары жұмыста аздаған қиындықтар тудыртады, бірақ та жаңа жылға дейін бәрі жақсарады. Тәуешкі. Тәуешкілер үшін 2021 жыл өте сәтті болады, сондықтан күтпеген қиындықтардан қорықпай, кез келген мәселені шешуге бел буыңызға болады. Жыл белгісінің жақсы ниетін пайдаланыңыз, бірақ әркімнің өзінің еңбегіне қарай марапатталатын және сиыр жалқауларды мүлдем ұнатпайтынын ұмытпаңыз. Қыстың аяғында бұл жұлдыз белгі өкілдері негізінен туыстарының немесе достарының көмегімен табатын қосымша табыстың арқасында өздерінің қаржылық жағдайын жақсарта алады. Көктем мезгілі сізді жалқаулықпен және мәнсаптық жетістіктермен қуантады. Барлық шығармашылыққа бейім адамдар, дизайнерлер және мемлекеттік қызметкерлердің жұмысшылары жемісті кезеңді күте алады. Жазда тәуешкілер жаңа қарым-қатынастарға құмар болады. Жағымды танысу ұзақ мерзімді қарым-қатынастарға айналып, бақытқа ұласу әбден мүмкін. Барлығы әдеттегідей, тек өзіңізге байланысты. Суқойғыш. Суқойғыш үшін 2021 жыл даулы және қиын болады. Сізге тепе-теңдік, ымырашылдық іздеп, жақындарыңызға зиян тигізбеуге тырысу керек. Көп нәрсе сіздің адамдармен ортақ тіл таба алуыңызға байланысты. Қыс соңында суқойғыштар қаржылық жағдайын жақсарта алады, бірақ берекелі уақыт ұзаққа созылмайды. Күтпеген шығындар бюджетіңізді тез арада қаржылық құлдыруға келуі мүмкін. Көктемнің соңы сіз үшін екіұшты болып шығады, алаяқтардың құрбаны болу қаупі бар, сондықтан мұқият болып жүріңіз. Әсіресе аға буын өкілдері
тез сенгіш болғандықтан алдаушыларға тез түседі. Күз мезгілі өміріңізге басқа қырынан қарауға мәжбүр етеді. Бұл жұмыс орнын немесе тұрғылықты мекеніңізді ауыстыру үшін қолайсыз уақыт. Дегенмен де іс-шаралар жоспарын құру тиімді болары сөзсіз. Балықтар. Балықтар үшін 2021 жыл басқа жұлдыз белгілеріне қарағанда сәтті болады. Астрологтың пайымдауынша барлық айлар бірдей сәттілікке ие бола бермейді. Бірақ желтоқсан айының соңына қарай сіз барлық жағынан айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізесіз. Қыстың ортасына дейін түбегейлі өзгерістерді күтпей қоюыңызға болады. Бірақ ақпан айының соңында оң өзгерістер орын алуы мүмкін. Көктемнің басталуымен жақын адамдарыңызбен қарым-қатынастарыңыз жақсара түседі және жеңілдік пен еркіндік сезімдері өміріңізге қайта оралады. Жаз мезгілінде ешкім жұмыс мәселесімен мазаламайтындай толыққанды тынығудың жолын іздегеніңіз жөн. Әйтпесе, күздің басына қарай суық тигізіп алу қаупі бар. Жыл соңы балықтарға барлық өзекті мәселелерді шешуге және қаржылық жағдайын нығайтуға көмектеседі. Жұмыста да оңды өзгерістер күтіп тұр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.